Биыл қазақ елінің тәуелсіздігінің 30 жылдығы мен Желтоқсан көтерілісінің 35 жылдығы екені баршамызға аян. Біздің Торайғыров университетінде бүгінгі жастарға, оқып жатқан студенттерге, болашақ біздің еліміздің жастарына осы Желтоқсанға қатысқан Желтоқсан қаһармандарын ұлықтауда, солар жаныңда жүр жақсы адам деп бізді жаңағы көріп білуде үлкен жұмыс, тәрбие жұмыстары жүргізсе екен дейміз. Сонда ғана біз тәуелсіздік еліміздің құндылығын дәріптеуге, насихаттауда үлкен бір жұмыс жүргізіледі ғой деп ойлаймыз. Сондықтан барлықтарыңызды, Торайғыров университетінің студенттерін, магистранттарын, докторанттарын, жалпы жастарын, профессор оқытушылар құрамын тәуелсіздіктің 30 жылдық мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Бүкіл желтоқсандықтардың атынан денсаулық тілеймін. Ғылымда, оқуда, білімде мол табыс болсын. Біздің Торайғыров университетіміз білім ғылым кеңістігінде тек қана алға баса берсін.